Қарулы қақтығыс болып жатқан Украинадан жерлестерімізді елге әкелу ісінде қиындықтар туындауда. Әуе кеңістігі жабылып, рейстер тоқтатылған соң елшілік қазақстандықтарды Львов қаласы арқылы Польшаға жеткізбекші. Әрі қарай Катовице қаласының әуежайынан ұшырмақ ойда. Бірақ батыс жаққа көлікпен жетудің өзі қауіпті болып тұр. Дипломаттардың мәліметінше қазіргі сәтте 500-ге жуық отандасымыз Украинадан кетуге өтініш білдірген. Сыртқы істер министрлігі оларды 3 рейспен көшірмек. Алғашқы легі ертең Атырауға жеткізілуі тиіс. Ұрыс алаңына айналған Украинадағы ахуал Маржан Жұмабайдың жіті назарында әріптесім бізбен сараптама орталығынан байланысқа шыққалы тұр. Маржан, сонымен қауіпті аймақта жүрген жерлестеріміздің аман саулығын білдіңіз бе? Тыңдап отырмыз. Қайырбек, Украинадағы елшімізге хабарласып едік, жертөледе отырсақ та ішіп жеміміз бар, қазақстандықтар аман сау деді. Бірақ сиренаға тыным жоқ екен. Сізбен сөйлесем бе, әти далаға шықтым подвалдан, воздушный не берді, объявлять еткен жаңа. Сендер үшін де тұрып, бомбаның астында қалдырсаңдар деп, сендерге жауап берейін де. Соңғы мәліметтер бойынша 468 қазақстандық эвакуацияға өтініш білдірген. Оларды 3 рейспен Атырау әуежайына жеткізу жоспарлануда. Жолаушылар рейске Украинадағы Қазақстан Республикасының елшілігінің тізімі бойынша тіркеледі. Қазақстандықтар Львов қаласының Замкнен 3/1 көшесінде орналасқан Қазақстан Республикасының құрметті консулдығына бүгін жиналуы керек. Бірақ мәселенің бәрі сол Львовқа жетуде болып тұр. Өйткені Киев пен Львов қаласының арасы 531 шақырым. Оған қоса біраз қазақстандық қақтығыстар басталғанда өздігінен Молдова, Румыния, Венгрия шекараларына бағыт алған. Енді Львовқа оралу керек. Бірақ жолда кептеліс көп, әрі байланыс үзіліп кете береді екен. Киеве невозможно купить ЖД билеты. Қазір Киевте теміржолға билет алу мүмкін емес. Қымбат болса да такси де таппадық. Яғни Львовқа өздігінен жету мүмкін емес. Елшілікке хабарласып едік, Львовта да әскери операциялар өтіп жатқан болуы мүмкін. Үйде отыра тұрыңдар деді. Бірақ одан кейін елшілік қызметкерлерінің отбасылары мінген 15 көлік Львовқа кеткенін естідік. Ал елшілік болса, тасымалмен айналысатын қаншама компанияға хабарластық. Бәрінде автобус бар, бірақ жолды білетін жүргізуші жоқ дейді. Қазір кенді тағы азаматтар жиналып отыр, оларға қазір көлік іздеуіміз керек енді. Көлік бар, жүргізушілер жоқ. Бұлардан мобилизация басталды ғой. Бәрін еркектердің бәрін мобилизеп соғысқа, армияға кетіп отыр. Мәселе ол ғана емес, әскери операциялардың ортасында 5 қазақстандық студент қалып кеткен. Төртеуі Харковта, тағы бірі Сумыдан шыға алмай отыр. Елдегі қазіргі жағдайды Украина азаматынан сұрап білдік. Я уже дважды был в бомбоубежище. Бүгін дүкке 2 рет бомбалардан қорғанатын жертөледе болдым. Кеше дүкендерде дүрбелең болды. Кешкісін нан таппадық. Жанармай бекеттеріне бензин кеш жеткізіліп жатыр. Киев қазір бос қалғандай. Жалпы Украинадағы елшілікте ресми түрде 1600-ден астам қазақстандық тіркелген. Бүгін ертең эвакуацияланатын Қазақстан азаматтары үшін Украин-поляк шекарасынан әуежайға дейінгі аралықта визасыз жасыл дәліз ұйымдастырылған. Ал эвакуацияға қатысты қосымша ақпаратты экранда көрсетілген нөмірлерден біле аласыздар. Әзірге менде бар ақпар осы. Қайырбек. Түсінікті, Маржан.